Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы алкендер. Сабақтың мақсаты алкен жайлы толық мағлұмат аласыңдар, және олардың химиялық, физикалық қасиетімен танысасыңдар, қолданылуынан мағлұмат аласыңдар. Бағалау критерийі: алкеннің құрылымдық формуласын жасады, алкендердің алыну теңдеуін жазасыңдар, қолданылуын білесіңдер, қоршаған ортаға келер зиянды түсінесіңдер. Бір қос байланысы бар атомдардың арасында дара байланыстан бөлек қанықпаған көмірсутектерді алкендер дейміз. Оның біреуі сигма, екіншісі пи байланыс. Алкендердің жалпы формасы С2H2N. Алынуына тоқталайық. Мына балалар жалпы формасы алкендердің құрылымдық формасын былай да жазуға болады. Ал енді алкеннің құрамына келейік. Мінекей С2H4 этен. Н жұрнағы жалғанады, немесе илен жұрнағы жалғанады. Мінекей Н жұрнағы жалғанады, немесе илен жұрнағы жалғанады. Өзінің гомолог қатарында алдыңғы тобынан кейінгісі CH2-ге айырымы бар. Енді алынуына тоқталайық. Мынау алканның формасы, мынау алкеннің формасы. Сонда дегидролену арқылы алкандардан алкен алуға болады екен. Келесі метан газын қыздыру арқылы аламыз. Келесі этан газын қыздыру арқылы аламыз. С2H4 этен немесе этилен органикалық синтездің маңызды реагенті болып табылады. Жеміс жидектердің пісіп жетілуін тездетеді. Полиэтилен алынады. Енді алкендердің изомерленуіне тоқталайық. Изомер дегеніміз құрамы бірдей, бірақ құрылысы мен қасиеті әртүрлі заттар екенін сендер білесіңдер. Мысалы, қос байланыстың орны бойынша изомерленуі, яғни мына жерде мінекей қос байланыс үшінші орыннан түзіліп тұр. Мынау 1, мынау 2, мынау үшінші орын. Ал мына жерде қос байланыс екінші орыннан түзіліп тұр. Сондықтан мынау пентен 3, ал мынау пентен 2. Мұндағы тұрған 3 және 2 сандары қос байланыстың түзілу орнын көрсетеді. Бұл қос байланыстың орны бойынша изомерлену. Ал енді екінші көміртек тізбегінің қаңқасы бойынша изомерленуіне келетін болсақ, ол мінекей көміртек қаңқасы бойынша мына жерде метил радикалы түзіліп тұр 4-ші орыннан. Онда бұл мінекей 4 метил, яғни 4-ші орыннан метил, ал қос байланыс 2-ші орыннан түзіліп тұр, сондықтан 4 метил бутен 2. Көміртектің саны мұнда 1, 2, 3, 4, 5. Мұнда да көміртектің саны 5, сондықтан бұл екеуі изомер болып табылады. Этилен қатарындағы көмірсутектердің химиялық қасиеттеріне тоқталайық. Гидролену дегеніміз яғни сутекті қосып алады. Қанықпаған көмірсутек сутекті қосып алады да қанығады. Міне, қос байланыс үзіліп, бір байланыс айналады. Галогендену реакциясы бром сулы ерітіндісін қосып алып, мұнда да мінекей қос байланыс үзіліп, бір байланысқа айланды. Келесі гидрогалогендену реакциясы. Гидрогалогендену реакциясында H хлормен әрекеттесіп, мұнда қараңдар. Мұнда да қос байланыс үзіліп, қаныққан бір байланысқа айланып тұр. CH3, CH2, хлор. Яғни қосылу реакциясына түседі екен. Гидратация реакциясы. Гидратациялану деген сөз суды қосып алады деген сөз. Мынау су. Яғни этен суды қосып алып, этил спирттан түзеді. Біз этил спирті жайында сендермен өткенбіз. Тотығу реакциясында оттекпен әрекеттесіп, барлық органикалық қосылыстар сияқты СО2 көміршыл газын және су түзеді.
Сонымен сабағымыздың соңына да тақадық. Енді балалар бекіту тапсырмасы. 119 беттегі оқулықтарындағы 3-ші жаттығуды орындаңдар және 119 беттегі 4-ші жаттығуды орындаңдар. Бұл жерде сендер мына дескрипторды басшылыққа аласыңдар. Яғни халықаралық номенклатурасы бойынша атауды білесіңдер, изомерияны түсінесіңдер. Егерде осы екі дескриптор критерийін басшылыққа алатын болсаңдар, онда сендер бүгінгі сабақты түсіндіңдер деп ойлаймын. Үйге тапсырма 56-шы параграфты оқы. Рефлексия. Бүгінгі сабақтан алған біліміңді қалай бағалар едің? Егер толық меңгердім десең, жеміс ағашы бар ағашқа қоясың. Әлі де түсінбегенім бар десең, міне басында бұлт үйірілген ағашқа қоясың. Жеткіліксіз десең, онда тікенегі бар кактус ағашына қоясың. Қандай жағдай болмасын балалар, сендер алдағы уақытта бәрін түсінесіңдер. Егер де 3-ші 4-ші жаттығуды түсініп орындасаңдар, онда жеткіліксіз нәрсені, әлі де түсінбеген нәрселеріңді толықтырасыңдар деп ойлаймын. Сұрақтарың болса, WhatsApp желісі арқылы маған жібересіңдер кері. Сау саламатта болыңдар.